Өткен тәулікте аймағымызда коронавирус инфекциясының 36 дерегі тіркелді. Оның 21-і облыс орталығында, Қармақшыда 5-еу, Қазал мен Шиелде 3 жағдайдан, Жаңаорған ауданында 2, Жалағаш, Сырдария аудандарында 1 жағдайдан расталып отыр. Қазір науқастардың 16 инфекциялық стационарларда 20-сы үй жағдайында бақылауға алынып, ем-домын қабылдауда. 20-шы мамырдағы жағдай бойынша елімізде 2267 қазақстандықтан індет ПТР сынамасы арқылы расталды. Аймақтар бойынша Нұр-Сұлтан қаласы 386, Алматы қаласы 510, Шымкент қаласы 79, Ақмола облысы 137, Ақтөбе облысы 72, Алматы облысы 140, Атырау облысы 87, Шығыс Қазақстан облысы 97, Жамбыл облысы 33, Батыс Қазақстан облысы 109, Қарағанды облысы 318, Қостанай облысы 38, Қызылорда облысы 36, Маңғыстау облысы 60, Павлодар облысы 105, Солтүстік Қазақстан облысы 23, Түркістан облысы 37, жалпы ел бойынша ауырғандар саны 368748 адамды құрады.